Без бүйрек бөріктілер. Елімізде бауыр еті баласынан бас тартқан әкелер саны артып келеді. Осының есебінен қоғамымызда жетімдер мен қарттар үйінің қатарына тағы бір үй қосылды. Аналар үйі деп аталатын пансионатты барар жері басар тауы қалмаған әйелдер паналайды. Астананың өзінде мұндай үш үй бар, ал ел аумағында олардың саны 19-ға жетті. Тағдыр тауқыметіне тап болған нәзік жандылардың мұң зарын біздің тілшімізде тыңдап қайтты. Баламды қалай аяққа тұрғызатынын ойласам, өте қиын. Қасында қыздарының қойды біреуісі бар, келетін іздеулері бар. Мені ешкім іздемейді. Бұл үйдің қабырғалары тауқымет тартқан талай тағдыр мен сан түрлі сырдың куәгері. Мына шаңырақты күндіз бүгін сәбидің күлкісі толтырса, түнде әр бөлмеден көзінің жасын жастыққа төккен әйелдердің мұң зары естіледі. Тағдырдан таяқ жеп ерінен зәбір көргендер амалсыз аналар үйінен сая іздейді. Бұл балғындардың барлығынан тасбауыр әкелері бас тартыпты. Қыздар бізге келгенде әбден өмірден түнеліп келеді. Алдағы күндерден үміттері де үзілген. Әрине, олардың әрқайсысымен жеке-жеке сөйлесеміз. Жататын жері мен тамағынан өзге қандай да бір мамандықты игеруге көмектесеміз. Олар қоғамда жалғыз емес екенін сезу керек. Айнұрдың аналар үйіне келгеніне 3 күн. Теміржол вокзалын паналап жүрген жерінде тәртіп сақшылары осында алып келді. Екінші баласы құрсағында жүргенде күйеуінен тепкі көрген Айнұр ажырасуға бел болады. Екі бірдей перзентінен бас тартқан безбүйрек әкенің бауыр еті баласына көмек көрсетер құлқы жоқ. Онсыз да тағдыр тауқыметін аз тартпаған Айнұр тағы бір сынаққа тап болды. Кішкентайы емі белгісіз дертке шалдықты. Енді қазір диагноз қойыппын. Балам емдетсем деймін, содан көмек сұраймын. Сол жағынан көмек болса деймінді. Өйткені қайырымсыз онды әкеден мен өзінің баласына, өзінің тұқымына жан ашымағаннан кейін білмен басқадан үміт күте алмаймын. Безбүйрек бөріктілердің көптігі сонша қазір ел аумағында дәл осындай 19 үй бар. Өзгенің қайғысына бейжай қарамайтын азаматтардың қолдауымен жыл аяғына дейін тағы 6 салынады. Аналар мұнда сәбиі 1,5 жасқа толғанша тұрады. Одан кейін өз күнін өздері көруі керек. Мұқтаждық көрген мұңды жандардың 1/3-ін ғана күйеулері іздеп келеді екен. Небәрі 19 жастағы Айдананың арманы да сол. Әр күні терезеге телміріп, есікті бағумен өтеді. Жас қыз үмітін үзбей сүйгенін күтіп жүр. Екі айдан кейін шыр етіп дүниеге келетін шақалағым тірі жетім атанбаса екен деп аза бойы қаза болады. Қазір барар жерім басар тауым жоқ. Не әкешем қабылдамайды осы жағдаймен. Е, баламның әкесі қабылдамай отыр. Кеудемде үміт оты бар. Баламды толыққанды отбасыда дүниеге келіп тәрбиелегім келеді. Жалғыз қалдырғым келмейді. Ну, әкесіз өсіргім келмейді. Тасбауырға кез болған, еркегі ез болған жаны жаралы жар, бәрібір өзегі өрт, көкірегі дерт, екі көзі төрт болып көшеге қарайлап қалды. Маншық Мақсұтқызы, Ержан Қанапия, Астанадан.